Қазақстан мұнай қоры жағынан жетекші деп танылған еңірі 10 мемлекеттің қатарына кіреді. Газ және өзге де минералды ресурстардың молшылығына қарамастан, Қазақстан болашақ энергиясына басымдық береді. Бұл ретте елімізде өтетін Экспо 2017 көрмесінің тақырыбы да бекер таңдалған жоқ. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен Араб Әмірліктерінде өтіп жатқан болашақ энергиясы дүниежүзілік саммитінде осылай деп айтты. Президент бүгінде жаңа қуат көздері барынша қолжетімді бола бастаған жеткізді. Ендігі меже оны тиімді пайдалану болмақ. Елбасы 21-ші ғасыр энергетика саласында ұлы жетістіктерге қол жеткізген кезеңге айналуы тиіс екендігін қаперге салды. Сондай-ақ шара барысында жаңартылатын энергия көздері мен экологиялық таза технологияларды пайдалану және оларға инвестиция салу жайы да пысықталады. Саммит аясында Қазақстан өз павильонын тұрғызып, Астанада өтетін Экспо көрмесінің тақырыбын жан-жақты танытты. В этом году мы и наши партнеры из других стран будем проводить выставку «Астана Экспо» под девизом «Энергия будущего». Уверен, что на выставке будут представлены все новейшие разработки и технологии в мире энергетики. Она станет логическим продолжением сегодняшнего нашего саммита. «Экспо-2017» покажет, каким технологическим потенциалом сегодня располагают самые развитые страны и куда движется мировая энергетика. В свою очередь, Казахстан с интересом следит за динамичной подготовкой «Экспо-2020» в Дубае, девизом «Объединяя умы, создаем будущее». После проведения нашей столицы выставки на базе ее инфраструктуры будет располагаться новый международный финансовый центр «Астана». Мы провели переговоры с Дубайским финансовым центром, договорились использовать его опыт в Казахстане.